Орынбор-Ташкент темир жолунун эң ири станциялардын бири болду. Хром бизде әлемде дүйнө жүзүндө Оңтүстүк Африка мемлекетинен кийинки экинчи орунда тур. Ақтөбе Батыс Қазақстандағы қалалық әкімшіліктің орталығына айналған қала. Географиялық орналасуын дәлме-дәл сипаттайтын болсақ, Ақтөбе облысының солтүстік бөлігі, Елек өзенінің жағасы, Қарғалы өзенінің келіп құятын жері. Орал асты үстіртінің орталық бөлігінде теңіз деңгейінен 250-400 метр жазықтықта бой көтерген. Ақтөбе қаласының тарихына көз салсақ, Ақтөбеміз 1869 жылы 28 мамырда негізі қаланған. Ақтөбенің алғашқы бекінісі ретінде негізі қалануы 1861 жылғы патшалық Ресей империясындағы крепостная реформа жойылғаннан кейінгі ішкі қазақ даласын отарлау, шикізат көздерінде пайдалану үшін жүргізген жұмыстардың нәтижесі болып табылады. Бұл Ақтөбенің қазіргі Ақтөбенің орналасқан жері Елек пен Қарғалы өзендерінің және Саз өзендерінің басқа да жіңішке сияқты ұсақ өзендердің көзсіз жері сол уақытқа сол кезеңмен алғанда 19 ғасырдың 1860 жылдары Таун руы жайлаған ең шүйгін жайлау жері болатын. Бұл Ақтөбенің тарихына келсек, оның орта ғасырларда тіпті одан дәрі алғаш рет бұл кезде Ұлы Жібек жолының бір тармағында жатқан Ақтөбеде қала болғанда тарихи деректерде жазылған. Ол өйткені ол кейінгі мына орыс зерттеушілерінің ориентологтардың немесе саяхатшылардың барлық еңбектерінде де көрсетілген болатын. Дәстүр бойынша геоқазық жобасы аймақтың тарихын таразылау үшін облыстық музейге барды. Ақтөбе облыстық тарихи-өлкетану музейі халқымыздың асыл қазыналарын жинақтап, өлкеміздің өткені мен бүгінін жалғап отырған облыстағы аса ірі мәдени ошақтардың бірі. Ақтөбе облыстық тарихи-өлкетану музейі 1929 жылы жергілікті өлкетанушылардың бастамасымен өлке тарихын таныстыратын көрме ретінде ашылған болатын. Кейіннен 1967 жылы маусым айында музейдің салтанатты ашылу рәсімі өтіп, оған Қазақстанды ширек ғасырға жуық басқарған Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев қатысты. Ал 2018 жылы музей жаңа ғимаратқа көшіріліп, қазіргі таңда Ораз Тәтеұлы 3 көшесінде өзінің жұмысын жалғастыруда. Музей қорында 120 мыңнан астам экспонат бар. Музейде барлығы 10 зал жұмыс жасайды, оның 9-ы тұрақты экспозициялық залдар, бірі көрме залы. Және де руханият көрме залы жұмыс жасайды. Руханият көрме залында облысымыздағы дін және де діни қайраткерлерге байланысты көптеген мәліметтер берілген. Ақтөбе облыстық тарихи-өлкетану музейіндегі залдар, оның ішінде табиғат залы облысымыздың физикалық, географиялық орналасуы, ландшафты, климат жағдайы, жан жануарлары, өсімдіктер туралы баяндайды. Археология залы, ол залда осы Ақтөбе өңірін зерттеуге үлесін қосқан белгілі археологтарымыз жөнінде, геологтар жөнінде баяндалады. Қазақ хандығы залында елімізде болып өткен ұлт азаттық көтерілістер, соғыстар және де сол соғысқа қатысқан атақты, даңқты батырларымыз жөнінде баяндалады. Және де этнография залында қазақ халқының тал бесіктен жер бесікке дейінгі заттай құндылықтарымен таныса аласыздар. 1869-1940 жылдар аралығындағы өлке тарихы залы. Бұл зал Ұлы Отан соғысына дейінгі кезеңді қамтиды. Бұл залда Ақтөбе қаласының құрылуы, сонымен қатар Алаш партиясы туралы, 1916 жылдардағы ұлт азаттық көтерілістер туралы баяндалады. Ақтөбе қаласының тарихы 1869 жылдың 28 мамырында басталған. Бұл күні
Ak Töbe деп аталатын әскери бекіністің негізі қаланған. 1999 жылдың наурызында өзінің Ақтөбе деген тарихи атауына ие болған қала советтік кезеңде Актюбинск деп аталды. Қазіргі таңда мына археологиялық барлау, қазба жұмыстарында нәтижесінде біздің жерімізде сонау тас дәуірінен кездесетін тұрақтар, одан кейінгі қола дәуірінде кездесетін елді мекендер немесе қоныстар деп айтамыз. Сол кезде пайда болған мыс кен орындарын пайдаланған қазбалған жерлердің орындары, одан кейінгі темір дәуірінде, орта ғасыр кезеңінде пайда болған қорымдар, неше түрлі қорғаннан тұратын қорымдар, орта ғасырда пайда болған көптеген кесенелер де бар. Жалпы бұл ескерткіштерді бізде бар екен сонау 19-шы ғасырдың аяғында, 20-шы ғасырдың басында алғашқы саяхатшылар, алғашқы археологтардың зерттеуіне байланысты білеміз. Одан кейінгі уақытта біздің жерімізде көптеген совет үкіметінің кезінде әйгілі археологтар жұмыс жасады. Сол кездегі Актюбинск қаласы баяу дамыды. Сонымен бірге 1891-92 жылдарында халқының үлкен бөлігі қаладан көшіп кеткен еді. Ал 1893 жылдан бастап қала тұрғындарының саны қайтадан көбейе бастады. 1895 жылы өлкеде 2263 адам қоныстанды. Қаланың тарихында Ташкент темір жолының салынуы ерекше орын алған. Ол 1902 жылы салынып, Ташкент-Орынбор бағытында қатынаған. Ташкент темір жолы Ақтөбенің қаласының экономикасына оң өзгерістер әкелген. Осы Ақтөбенің даму тарихын алсақ, біздің жергілікті жерде үлкен ең бір оған үлкейіп көркеюіне әсер еткен 1901-4-5 жылдар арасында салынған Орынбор Ташкент темір жолы болып тұрады. Өйткені бұл Орынбордан шығып Ташкентке қарай Орынбор Ташкент темір жолының ең ірі станцияларының бірі болды. 1902 жылдан бастап бізге Ақтөбеде темір жол қатынасы толық орнады. Міне осы кезден бастап қала халқы көбейіп кейіннен кеңестік кезеңде кеңес үкіметі орнағаннан кейін бұл 1921 жылдан бастап губерния орталығына 1932 жылдың наурызынан бастап облыс орталығына айналды. Ақтөбенің бүгіндегі сол өткен тарихына көз салып айтатын болсақ, алғаш әскери бекіністен қалыптасқан қаланың бүгінгі таңда өткен өмір жолында әсіресе мына Ұлы Отан соғыс кезіндегі біздің Ақтөбе қаласында құрылған 312-ші атқыштар дивизиясы, 101-ші ұлттық атқыштар бригадасы және басқа да минометтік полк және басқа да әскери құрамалардың құрылуы кезінде өте мынау Москвадан, Ленинградтан және Украинадан көптеген өндіріс орындарының ашылу көшіп эвакуациялануы Ақтөбеге өндірісін дамытуға үлкен әсер етті. 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап қазақ даласына орыс шаруаларының жаппай қоныстануы және қазақ даласын жалпы Ресейдің мемлекеттік меншігі ретінде атауы көптеген қазақ зиялыларының сол кезде енді бастап бас көтере бастаған қазақ зиялыларына үлкен алғашқы наразылықтың басы болып табылды. Соның ішінде енді Торғай даласында ең алғашқы мектеп ашылды ғой, кім Ыбырай Алтынсарин әкеліп мектеп ашқаннан кейін сол мектептен білім алған, тәрбие алған көптеген зиялылар алдыға шығып осы қазақ даласында болып жатқан осындай ірі оқиғаларды айта бастады. Соның ішінде 20-шы ғасырдың басына дейін осы саяси бірігу, өздерінің ойларын ашық айту деген сияқты ұлт жағдайын ойлау деген сияқты ойлары үлкен маңызға ие бола бастады деп айтамыз. Сол 1901-5 жылғы, одан кейінгі 1907 жылғы мемлекеттік думада Алпысбай Қалменов және біздің өңірдің тумасы Бақытжан Қаратаев өздерінің осы жер туралы, қазақ жерінің тарылып бара жатқаны туралы, қазақ жеріне орыс шаруаларының қоныстануы арқасында қазақ жерлерінің шұрайлы жерлерін тарылып қазақ ауылдарының үлкен зардапты жағдайға ұшырап жатқанын
aşık memleketik dumada aytı. 1940-1960 yılları ırı önerkastik kasıborundar boy götürdü. Krom kosundaları zauttara, ауыл шаруашылык машина жасау саласы, рентген аппаратурасын шығару саласы, сүт және ет комбинаттары, тігін фабрикалар және тағы да басқалары. Ақтөбенск қаласы индустриалды қалаға айналды. Сонымен қоса өнеркәсіптік және мәдени орталық ретінде де белгілі болған. Ақтөбе облысының жерінен Хромтау елінен табылған, яғни ауданнан табылған хромды айта кетсек болады. Өйткені хром бізде әлемде дүние жүзінде Оңтүстік Африка мемлекетінен кейінгі екінші орында тұр. Сапасы жайынан ол бірінші орында өте сапалы. Саны жағынан Оңтүстік Африка мемлекет алса, ал сапасы жағынан жоғары ол біздің хромтаудан өндіріліп жатқан хром. Ал енді ол ер осы хромға тоқтала кететін болсақ, бұл хромды 1937 жылы сол кездегі біздің жерімізге келген жас мамандар, геологтар тапқан екен. Соның біреуін айта кететін болсақ, ол Григорий Водорезов айта кетуге болады. Ең сапалы, ең жоғарғы хромды тапқан осы Григорий Водорезов. Ол кісінің тапқан кен орнын алмазный деп атаған, өткені ол алыстан көрінген кезде жарқырап, күннің көзімен шағылысып жарқырап тұрады екен. Сол себептен ол жерге алмазный деген ат берген. Қазіргі таңда да осы Хромтау ауданында осы хром өндірілуде. Көп деген кен орындар бар. Осы хромды тауып, жағы өндіріске пайдаланған кезде осы кісілердің, яғни елдің экономикасына, дамуына көп еңбек еткен кісілердің барлығына мемлекеттік сыйлығының лауреаты деген атақты берген екен. Солардың кейбіреуі біздің музейдің хромға арналған экспозицияда тұр. Ал Ақтөбе облысы тарихи өлкетану музейінде өңірдің өткенінен сыр шертетін бөлім көп. Соның бірінде Әбілқайыр хан жайлы баяндалады. Ақтөбе облыстық тарихи өлкетану музейінде арнайы Қазақ хандығы тақырыптық экспозициялық залы жасақталған болатын. Яғни бұл залда, жаңа залда, яғни осы музейдің жаңа ғимаратындағы өлкедегі жалпы 14-15 ғасырлардағы тарихи оқиғалар, 17-18 ғасырлардағы жоңғар қалмақ шапқыншылығына қарсы Отан соғысы кезіндегі күштің атақты батырлары, тарихи тұлғалары жөнінде сонымен қатар 18-17 ғасырлардағы күшсіз әсіресе осы Ақтөбе өңіріндегі қазақ халқының Ресей патшаүкіметінің отаршылық саясатына қарсы бағытталған ұлт-азаттық көтерілістері кезеңін қамтитын арнайы осындай хронологиялық шеңбермен жасақталған болатын. Жалпы осы Қазақ хандығы экспозициялық залында арнайы күшсіздің атақты ханы, Қазақ хандығының аға ханы болған және 1731 жылға, яғни өзімізге тарихтан белгілі, сонау, яғни Ресей империясының бодандығын қабылдау барысындағы тарихи оқиғалармен тікелей аты байланысты болып саналатын бүкіл қазаққа ортақ тарихи тұлға және осы биылғы жылы 330 жылдығы туылғаны, 330 жылдығы кең түрде республика көлемінде тойланып жатқан Әбілқайыр хан Қажы Сұлтанұлына арналған арнайы экспозиция жасақталған болатын. Жалпы Әбілқайыр хан сонда өзіміз тарихтан белгілі өзімізге 18-ші ғасырдың басындағы қазақ қоғамындағы, қазақ тарихындағы, еліміздің отан тарихындағы жалпы орны ерекше аты алтын әріптермен жазылатын тарихи тұлғаларымыздың бірі болып саналады. Жалпы 1700 кейбір деректерде 1710 жылы Қарақұмда өткен Қарақұмда құрылтай Қаракесек құрылтай деп аталады. Яғни осы Қарақұм 1710 жылғы Қарақұм құрылтайында жалпы осы Әбілқайыр хан күшсіздің ханы болып сайланған болады. Ақтөбедегі маңызды орындардың бірі хан моласы, көне қорымы. Ол облыстың Әйтеке би ауданындағы Толбай елді мекенінен 90 шақырым қашықтықта орналасқан. Осы хан моласы қорымында кезінде ханның сүйегін зерттеу барысында көптеген зерттеушілер, соның ішінде халық жазушысы, кейін мемлекеттік хатшы қызметін атқарған Әбіш Кекілбайұлы, кейіннен осы 10 жылға жуық атақты этнолог, ғалым, зерттеуші Серік Әжіғали көптеген ізденіс зерттеу жұмыстарын жүргізіп, хан моласы қорымында 2015 жылы осы мемориалдық кешеннің тұрғызылуына үлкен себепші болған болатын. Яғни бұл үлкен хан моласы мемориалдық қорымы бүгінгі күні Ақтөбе облысындағы үлкен бір нысан және киелі Қазақстанның киелі жерлер географиясының құрамына енген үлкен бір қасиетті нысан болып саналады. Жалпы бүгінгі Ақтөбе облысының туристік аймағы ретінде хан моласы қорымы дамып келе жатыр. Жаз айында жыл сайын осы мектеп оқушылары қала
тұрғындар мен қонақтар осы қан моласы қорымына арнайы тау етіп, тақсым етіп, экскурсиялар, тақырыптық, танымдық лекциялар өткізіліп тұруына байланысты осы қан моласы қорымына арнайы осындай танымдық экскурсиялар, экспедициялар ұйымдастырылып тұрады жалпы. Ал осы Ақтөбе облыстық тарих-өлкетану музейіндегі Қазақ хандығы экспозициялық залында арнайы осы Әбілқайыр ханға арналған арнайы экспозицияда ханның Әбілқайыр ханның бас сүйегіндегі негізінде жасалған венгрлер жасаған қалпына келтірген реконструкциясы бүгінгі күні осы экспозицияда орналған болатын. Сонымен қатар жергілікті қолөнер шебері Ерғосай Әбіловтың қолынан шыққан ханның мөрі немесе жүзігінің көшірмесі де осы экспозицияға орналастырылып қойылған болатын. Сонымен қатар архивтік құжаттар негізіндегі Әбілқайыр ханның сонау 1736 жылғы Орынбор экспедициясының құрамында болған ағылшынның саяхатшысы Джон Кессел салған тарихи сурет портреттері де және оның бәйбішесі қызметін атқарған Бопай ханымның және балаларының ұлдарының кейбір суреттері де осы экспозицияға қойылған болатын. Және осы Әбілқайыр ханның архивтік ізденістер, архивтік құжаттар негізіндегі хатының көшірмесі де осы экспозицияға орналастырып қойған болатын. Ақтөбе талай қазақтың ұлы қайраткерлерін дүниеге әкелген киелі жер. Бұдан бөлек алаш арыстарының да осы өңірге қатысы бар. Ұлт ұстазы атанған бұл үлкен тұлғамыз Ақтөбе өңірімен қалай байланысты? 1891-95 жылдар аралығында Орынбордағы мұғалімдік мектебін бітіргеннен кейін Ахмет Байтұрсынұлын біздің осы Ақтөбе өңіріндегі Батпақты болысының 5-ші ауылының болысы Ахметкерей Қосуақов шақырып мұғалімдік қызметке шақырады. Ахметкерей Қосуақов өзінің ақшасына ауылда мектеп салдырып, сол мектепте ұстаздық жолын, ең алғашқы ұстаздық жолын осы Ахмет Байтұрсынұлы сонда бастайды. Бір деректерге алып қарайтын болсақ, 1895-97 жылдар аралығында 2 жылдай сабақ берген деп айтады. Бірақ көпшілік жағдайда енді Байтұрсынұлының үлкен ұлттық мәселелермен, жалпы саяси мәселелермен жүріп қозғалыста жүрген ескеретін болсақ, жалпы 95-97 жылдары осы Торғай өңірі, Ақтөбе, Қостанай өңірлерінде мұғалімдік және осы үлкен қызметте болғанын ескереміз. Енді осы жерде Ахметкерей Қосуақов ол кісіні шақыратындай, ол кісімен қандай байланысы бар деп айтатын болсақ, Ахметкерей Қосуақовтың өзі көзі ашық оқыған адам, Орынборда білім алған бұл кісі де. Сол Орынборда жұмыс жасап жүрген жерінде Батпақты елі шақыртып өзіне болыс сайлайды Ахметкерей Қосуақовты. Ахметкерейдің жалпы жалғыз болыстық қана емес, осы алаш қозғалысының меценаты ретінде де тануымызға болады. Себебі үлкен жаңағы жиындарында, газет шығару ісінде болсын, тағы басқа жүріп тұру қозғалыстарында болсын, алаш зиялыларына меценаттық қызмет көрсеткен кісі деп бірден бір білеміз. Ақтөбе қаласының ауа райы өмір сүру үшін барынша қолайлы болғанымен экологиялық жағдай нашар. Қалада азот диоксиді мен формальдегид шамадан тыс көп. Ақтөбе облысының табиғаты өте құбылмалы болып келеді. Біздің мына табиғат залы осы облысымыздың табиғаты, жер бедері, физикалық, географиялық ерекшеліктері, палеонтологиялық қазба жұмыстары, олжалар туралы көптеген ерте дәуірдегі мекендеген жануарлар туралы көптеген мәлімет береді. Айта кететін болсақ, біздің Ақтөбе облысының территориясында палеонтологиялық қазба жұмыстары кезінде алып жануардың қаңқа сүйегі табылған. Ол эндрикотерий деп аталады. Ол әлемдегі ең үлкен алып қоректі жануарлардың бірі. 1912 жылы Матвеев деген геолог біздің жерімізде геологиялық барлау жұмыстарын жүргізіп жүрген кезде осы алып жануардың сүйек қаңқаларын тауып алған. Кейін Василевский екеуі осы қаңқаны қалпына келтіру үшін көп еңбек еткен, тағы да іздестіру жұмыстарын жүргізген. Әрине, бұл жануар осыдан 35-40 миллион жыл бұрын өмір сүргендіктен оның қаңқа сүйегін қалпына келтіру өте қиын болған. Сол себепті бұның сүйегін Ресейге, Мәскеуге алып кетіп, сол жақта көп ұзақ жұмыстар жүргізген. Алғаш рет бұл жануардың қаңқа сүйекке алғашқы ғылыми сипаттама берген ол Борисяк деген кісі болған. Ал эндрикотерий деген атауды берген атақты академик ол Андрусов деген кісі. Бұл жануар қазіргі таңда
Мәскеудің палеонтология музейінде сақтаулы тұр. Әрине, ол жерде Қазақстаннан табылған деп жазылған. Ол біздің Ақтөбе облысының Ырғыз ауданының Нұра өзенінің жоғарғы жағынан табылған екен. Бұл сүйекті қалпына келтіру үшін 12 жыл уақыт кеткен. 1912 жылы табылғаннан кейін 1924 жылы бұл сүйекті қалпына келтіріп, әлемнің мықты ғалымдарын, көрнекті палеонтологтарды шақырып, осы көрмеге осы интрикатерий деген жануардың қаңқа сүйегін әлемге паш еткен екен. Мінекей біздің Ақтөбе жерінде осындай ірі жануардың бас сүйек, қаңқа сүйектері табылған. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Ақтөбе, Ақтау және Атырау секілді мұнайлы өлкелер Қазақстанның белсенді экономикалық өңірлеріне айналды. 2000 жылы қаладағы құрылыс саласында үлкен серпіліс болып, құрылыстың қарқыны өсті. Тіпті елдің бас қаласы Астанадан да асып түскен кездері бар. Ақтөбе облысы тәуелсіздік алғаннан кейін жалпы Қазақстанның батыс өңіріндегі белді, маңызды саяси экономикалық жағынан дамуы жоғары деңгейдегі облыстардың бірі болып саналған болатын. Бүгінгі күнде сол деңгейде Ақтөбе облысы жалпы республика көлеміндегі әсіресе батыс өңірдегі жетекші басты облыстардың бірі екені даусыз. Жалпы облыстық тарих-өлкетану музейіндегі тәуелсіздік жолымен тақырыптық экспозициялық залында сол, яғни 1991 жылғы жылдан бастап бүгінгі күнге дейінгі жалпы Ақтөбе өңірінің, Ақтөбе облысының әлеуметтік, экономикалық, мәдени, саяси даму деңгейі жағынан сыр шертетін тарихи экспонаттармен, тарихи жәдігерлермен, тарихи құнды құжаттарменен жасақталып орналастырылған болатын экспозициясы. Жалпы тәуелсіздік жылдарында облысымыз бүкіл Қазақстан өңіріне, жалпы Қазақстан тарихында аттары ерекше әріптермен жазылатын тарихи тұлғаларды өмірге әкелген болатын. Олардың қатарында Марат Оспановты, Нағашыбай Шәкеновті айтуымызға болады. Мысалға, Нағашыбай Шәкенов Қазақстан Республикасы парламентінің мәжілісінің төменгі палатасының тұңғыш спикері қызметін атқарған болатын. Яғни өзінің осы саяси қызметі барысында жалпы Марат Тұрдыбекұлы Қазақстанның тәуелсіздік алу жылдарындағы және жалпы кемелденуі барысындағы еліміздің жалпы тарихына үлкен еңбек сіңірген тарихи тұлғаларымыздың, тарихи жерлестеріміздің бірі болып саналады. Ал Нағашыбай Шәкенов болса, бұл Қазақстан Республикасының екі конституциясының, яғни екі ата заңымыздың авторларының бірі болып саналады. Яғни осындай тарихи тұлғалармен қатар Ақтөбе өңірі үлкен тарихи оқиғалармен де ерекшеленеді. Мысалға, тәуелсіздік алғаннан кейін еліміздегі жалпы нарықтық экономикаға байланысты үлкен тарихи өзгерістердің барысында жалпы облысымыз экономика саласында, әсіресе өнеркәсіп саласында үлкен жетістіктерге жеткен болады. Бүгінгі Ақтөбе өнеркәсібі, кәсіпкерлік және қаржылық құрылымдары, құрылысы, оның ішінде тұрғын үй құрылысы дамыған, сондай-ақ қолайлы коммуникациялар бар қазіргі заманға сай қала. Бүгінгі күні облысымызда жалпы 90-ға жуық өзге ұлт өкілдері мекен етіп жатыр. Сол 90-ға жуық өзге ұлт өкілдерінің жалпы сол бір шаңырақ астында тату-тәтті ынтымақта еліміздің, облысымыздың, өңіріміздің дамуына үлкен қосып жатқан үлестері өте орасан зор болып саналады. Сол өзге ұлттардың бүгінгі күні облысымызда 16 этномәдени бірлестігі қызмет жасап жатыр. Яғни осы облыс жұртшылығымен бірге, яғни қазақ ұлтымен бірге осы өңіріміздің дамуына үлкен септігін тигізіп отқан осы ассамблея өзге ұлт өкілдері мүшелерінде айтуымызға болады. Және спорт саласындағы жетістіктеріміз өзімізге белгілі. Мысалға, спорт саласындағы жетістіктеріміз тәуелсіз Қазақстанның ең алғашқы көк байрағын биікке көтерген, көкте желбіреткен біздің атақты жерлестеріміз, даңқты жерлесіміздің бірі бұл каратэден әлем ксро Европа чемпионы болған атақты біздің жерлесіміз Әшім Қалиді айтуымызға болады. Бұл да яғни осы тәуелсіздік жылдарындағы біздің жеткен жетістіктеріміздің бірі. Өйткені Әшім Қали жаңа айтып өткеніміздей, яғни осы тәуелсіздік алғаннан кейінгі Францияда өткен әлемдік спорттық халықаралық әлемдік додада еліміздің көк туын ең тұңғыш рет осы көкте желбіреткен
жерлес спортшымыз болып саналады. Сонымен қатар кейінгі мысалға әлемнің бірнеше дүркін гір көтеруден, гір тасын көтеруден бірнеше дүркін чемпионы Евгений Гончаровты да айтуымызға да, бұл да яғни спорт саласындағы облыстың тәуелсіздік жылдарындағы үлкен мақтан тұтып айтартындай жеткен жетістіктеріміздің спортшыларымыздың қатарында екені даусыз. Сонымен қатар футбол клубы, Ақтөбе футбол клубы да сол кезіндегі Қазақстан біріншілігіндегі үлкен додаларда, жалпы Қазақстан біріншіліктерінде үлкен жеңістерге жеткен Премьер Лиганың бірнеше дүркін чемпионы болған спорт саласындағы негізгі басты футбол командалары деп айтуымыз болады. Ал мәдениет саласындағы жеткен жетістіктеріміз де өте көп ауызға толтып айтарлықтай екені даусыз. Қорытынды айтқанда, Қазақстандағы дамудың дара жолына түскен іргелі де қазықты аймақтарының бірі Ақтөбе облысы.